Достар, жылқыны қай уақытта, қай мезгілде сатқан ыңғайлы? Екі кезең бар. Біріншісі маусым мен мамыр, екінші қараша мен желтоқсанда. Осы екеуінің қандай айырмашылығы бар? Мамыр мен маусымда шықсаңыз, жылқыңыздың күйі көктемнен шығып енді кірген, азын-аулақ май жинаған, бағасы енді арзан емес, бірақ жақсы болады. Себебі маусым мен мамырда саудалаған жылқы қыстан енді шыққан, енді май жинаған, әжептәуір енді күйіне келе жатқан пошым болып есептеледі. Негізі ең дұрысы қараша мен желтоқсанда сату. Неге десеңіз, сіз осы жаңағы қысқы уақытқа дейін сіз оны 3 ай, 4 ай жемдеп, күйін жақсы қылып, және жоғары бағада сата аласыз. Ал тамыз, шілде немесе қыркүйек уақыттарында жылқыны сатуға сіздерге кеңес бермейміз. Себебі неге десеңіздер, ол кездің өзінің сұраныстары бар, жаңағы кәсіпкерлердің өздерінің атқаратын жұмыстары бар. Жай қарапайым адамдарды алып қарасақ, оқуға дайындық, киім-кешек алады деген сияқты адамдар қаржыларын басқа жаққа қарай бағыттайды. Сондықтан да егер де сіз жылқыны қай уақытта сатқан дұрыс деп ойлап жүрсеңіз, міндетті түрде мамыр мен маусым және қараша мен желтоқсан осы 2 айды таңдаңыз.